бек жұманбай ғабит мүсірепов атындағы қазақ мемлекеттік академиялық балалар мен жасөспірімдер театрының режиссері актер армысыздар құрметті көрермендерім менің есімім жұлдызбек жұманбай айтқалиұлы шығыс қазақстан облысы абай ауданы қазір кеңгірбай бей ауыл деген жерде 1982 жылы бірінші қаңтарда дүниеге келіппіз ит жылында содан сол ауылда мектеп оқыдық 11 жыл әртүрлі үйірмелерге қатыстық актер болғымыз келді өнер адам болғымыз келді еліктедік сол арманымыз семей қаласындағы мұқан төлеубаев атындағы музыкалық саз колледж сол жерге актер құрамына оқуға қабылданып сол жерде үш жыл актер мамандығын оқыдық одан кейін оны бітіріп алматы қаласындағы темірбек жүргенов атындағы ұлттық өнер академиясында актер мамандығын тәмамдап содан 2005 жылы қазір ғабит театры академиялық театр сол жерге жұмысқа қабылданып сол жерде актер қызметін атқардым сегіз жыл актер болдым үлкенді кішілі рөл ойнадық сол актер болып жүргеннен кейін кішкене бір нәрселер бөгет жасай бастады өзім сахнада ойнап жүріп ай мына жерім дұрыс емес мына жерде светім дұрыс емес мына жерде актер партнерім дұрыс бұрылмай тұр деген менде көптеген сұрақтар басымда тұра бастады содан жанат хаджиев деген режиссер сол кісімен ақылдаса отырып аға мен осылай режиссер деген мамандықты оқысам деп едім білсем деп едім осыны көрсем деп едім деп едім ол кісі бірден әрине болады оқы бірақ қайдан оқисың дейді әрине мен мәскеуден оқығым келеді өйткені қазақстанда оқыдым енді сол өз қазанымда жүрміз ғой енді бір сырттан көрейінші деп содан мәскеудегі мынау қазір сіздер білесіздер гитс деп айтып жатады ғой ресей мемлекеттік театр институты сол жерде екі жылдық режиссер мамандығына қабылдандым сол жерде режиссер мамандығын оқыдым шетелдің балалары оқыды бізбен берге, соларға сұрақ қоямын сендер неге келдіңдер бұл жаққа ен анау кореяңда ә, бар емес па ба, өзіңнің мектебің неге келдің сен бұл жаққа соны да маған сұрақ қойды сен неге келдің бұл жаққа мен етім, әрине ол мәскеу ол театрдың ілімін қалаған театрдың жүйесін қалаған ақсақалдар бар сол үшін келдім дедім біз де сол үшін келдік деді әрине ол жерде үлкен мектеп жан жақты мектеп содан бастап кеттік оқуымызды жүрдік содан сабақтар болады әртүрлі сонда бір мұғалім сұрақ қойды маған сен қазақсың қазақстанда театр бар ма деді әрине театр көп алпыс театр бар деді таңқалады керемет екен бізде осындай музыкальный театр бар кукльный театр бар анау театр бар мұнау театр бар о күшті күштекен. күштекен ал өздерің театрларың бар ма дейді мен қалай қалай өздеріңнің театр бізде театр бар ғой жоқ сендердің өздеріңнің бір ұлттық театрларың бар ма дейді осы жерде мен кішкене ойландым шынында бізде де ұлттық дегенде бір дәстүр дегенде бізде театр жоқ екен бізде жалпылама театр бар оның ішінде әртүрлі жанрлар көрсетіледі әртүрлі бағыт бағдар көрсетіледі әртүрлі енді жалпы театрды өздерің білесіңдер ол синтезді синтездік өнер екен содан осы сұраққа ойлана бастадым шыныменде бізде ұлттық шыныменде қандай театр бізде айта аламыз әрине бәрі театр қазақ театры қазақша сөйлейді қазақша үні бар сөйтсем бізде домбыра жоқ екен қобыз жоқ екен жетіген жоқ екен енді сіздер ойламаңыздар ол музыкалық аспаптар ол театрға қандай бақ, қатысы бар деп мұхтар әуезов өз өзі жалпы осы театр жайында таратқан кезде бізде театр болған деп бастайды театр элементтері болған деп оны өздеріңіз білесіздер да айтыс жар жар сын-су әртүрлі бізде жыр дастандар а оның бәрі былай қарап отырсаңыз театр элементтері екен мен бір кәріс жапондардың бір спектаклін көрдім ұстазыммен бірге барып отырып көріп отырмын шынымды айтамын көп нәрсесін түсінген жоқпын сосын мұғалімім айтады маған бұл олардың өзінің осындай традициясы бар оларда осылай сөйлейді олардың философиясы осындай одан кейін кейін мен бастадым сол ұлтты сол ұлттың мәдениетін жапондардың бейтіп қарап іштен есін ауыстырмайды олар сол қалпы сол баяғы жапондар бірақ дамып кеткен сол ұлттық дүниелерін сақтай отырып оны дамыта отырып дамып кеткен қалып. сонда мен түсіндім ей, бізден не істеуге болады біздің театрдың ә, жалпы біздің өнеріміздің бастау бұлағы жыр сіз өзіңіз мұхитты білесіз көлді көресіз ал оған не құятынын білмейсіз қай жақтан құятынын бізге ең бастысы осы бұлақ мен соны өзім ойымша осы бұлағымыз біздің жыр дастандар бар бір бірімен сөйлесу әртүрлі кейіпкерлер әртүрлі характерлер сосын әртүрлі айтқанда интонацияда сөйлеу соны мен ойладым бұл біздің драматургия енді біз енді ана европамен басқа жақпен айтқанда бізде театр бар ма дегенде айтуымыз керек қой міне біздің театрымыз осы айтыс қыз бен жігіт отырып алады немесе жігіт пен жігіт айтысады болып жатқан оқиғаны қоғамда болып жатқан қазір болып жатқан оқиғаның бәрін тілдеріне салып отырып жырлап береді кабуки деген театрды білесіздер ғой неше жыл болды бәленбай ғасыр өтті әлі сол традициясынан айырылған жоқ бізде әр қалада бір бір театр болу керек осындай ұлттық дәстүрлі синтез оған бүкілі жыршың әншің күйшің бишің бәрі қосылу керек сонда біз бір өзіміздің ерекшелік ерекше дүниемізді көрсете аламыз деп ойлаймын қазір мен сіздерге индия десем сіздер бірден білесіздер иә несімен ерекшеленетін. индия десе кино есімізге түседі би есімізге түседі оның ритмі есімізге түседі бірден өзбек десем қазір тағы да бізде дегенде вот кішкене таппай қаламыз сондықтан мен өзім ойым осы ұлттық дегенде осы нәрсеге мән берсек деймін біз қазір қыз жібек эпс дастаны мына алатау дәстүрлі өнер театрында біз қазір соны қолға алып соны ә, дайындап әрине бір бір жылдан асып кетті біздің оны дайындығымызға өйткені біз оны әлі бірдеңесін тауып ұсына қоятындай неемес біз ананы да көріп жатырмыз мынадан көріп жатырмыз ә, бұл қызық болу керек мына сіздерге ұйықтап қалмау керек сіздер да ол жырдастанды ол ыыы ә, сол себепті біз қазір қыз жібек дастанын алып жатырмыз ә, ыыы жұмыс жасалып жатыр әрине ол жерде ерекше ерекше образдар бар ә, бұл жыр мен алып отыр, а, алып отырған себебіміз бұл жерде тағы да айтам дәстүр бар сіз қыз жібекті неден білесіз суға кетіп қалғаннан білесіз болды ғой а оның сансызбайға шыққанын бізде ол кішкене өзгертілген ғой енді былай ал оның мән мағынасын қарасаңыз оның ар жағында қандай терең дүние жатыр міне біздің бағыт бағдарымыз мен тағы да айтамын бұл ұсыныс біз осы дүниеде жұмыс жасап отырмыз маған бұл жырдастаның осы осысымен қызық өйткені пьесада жоқ нәрсенің бәрі сол жерде қалған осыны менің ойым қазіргі жасап жатқан біздің ыыы ә, менің жұмыста істеп жүргенде. осыны қалай да бір несін не тауып халыққа ұсыну түсіндіре білу бір театр ұлттық ертең мен шетелге барғанда мен бұл нәрсені ана мұғалім әлі тірі сол кісіге апарып көрсеткім келеді міне аға оказывается біздің театр осы екен ол сұрақтан көп нәрсе туады вот маған сол кісі сол со, сұрақ қойды содан мен осы нәрсені ойланып ойланып осы бағыт бағдарды көрсек деген менікі ұсыныс мына орыстарда сабақта бұрынғы өткен актерлардың дауысын естіртеді дауысын тыңдайды отырып алып тыңдайды сосын сұрақ қоямын бұл неге тыңдайды бұл дауысты бұл біздің үніміз дейді оларға біз айтпаймыз осылар сияқты сөйлі, осылар сияқты сөз тапта деп айтпаймыз дейді ол біздің үніміз дейді мұхтар әуезовтің бір дауысы бар өзінің дауысы сол дауысты тыңдаймын да өзім таңғалам. ерекше сөйлегенбіз әндеткенде бір ол біздің үніміз мен мына дубляж жасадым сол кезде дубляж жасап тұрмын ана режиссер ө, шетелдің кісісі сол маған бүйтіп қасыма келіп тұр мен сөйлеп жатырмын сөйлеп жатырмын Сон айтады сен ән айтып тұрсың ба дейді жоқ мен мына диалогтар жасап жатырмын соны переводчигінан сұрайды енді үзіліп үзіліп айтылу керек қой болды. жоқ бұл точно солай сөйлеп тұр дейді қалай содан мен ақыры кейін кейін түсінесің де сөйтсек біз ән айтып тұрғандай болады екен біздің үніміз ол біздің ерекшелігіміз мына спектакль қойып жүремін сол кезде мен бір дәстүрді бір әдет ғұрыпты кіргізем, ішіне спектакльдің ішіне соны көрген кісілер айтады о ана жерін керемет ойлап тауыпсың дейді мен ойлап тапқан жоқпын Мен ата бабаларым тауып қойған мен сонып көрсетіп тұрмын ал оларға ол жаңалық болып көрініп тұр да біз қайда кетіп қалған. ана ұлттық дүниені басып алып біз осыдан аспауымыз керек бұны жоқ біз оны жаңартуымыз керек Әуізіп не дейді алыңдар формасын алыңдар деді оның жаны қаны сөзі тәні бәрі өзіміздікі болсын бір танысы маған бір күн айтады кейінгі кезде мен домбыра тыңдап жүрмін дейді неге десем бір күн үй жинап жаттым дейді үй жинап жатып радиодан бір күй ма домбыра ма бірдеңе ойнады дейді соны ананы тыңдап отырып тыңдап кетіппін дейді ана музыка. соан кейін кейін уже домбыраның әндерін термелер сондайды қосып тыңдайтын болдым дейді мен а дедім де қойып кейін ойлансам Шында біз жас ұлғайған сайын сен ар жағыңды іздей бастайды екенсің бәрібір қайтып келесің айналып соған бізде қазір театрлардың бағыт бағдары көп мен осыған қуанамын әртүрлі бағыт бағдарда жүріп жатқанына әртүрлі неде қойылып жатқандар бірақ осындай бір домбыраның үні шықпағанына қынжыламын біз ұлттық құндылығымызды ұлттық дәстүрлі театрымызды дамыту үшін қай қандай өзіміздің ұлттық жүйе құру керек ә, жалпы бұл нәрсеге өзімде де ойланамын өйткені қазақта жақсы сөз бар үйрен де жирен дейді үйрендік біз көрдік форманы енді бізге жиренуіміз керек бізде қазір құдайға шүкір өз замандастарым бар осы режиссурада әртүрлі жанрда қойып жүрген әртүрлі дүниеде мысалы сіздер мына фархат деген режиссерді білетін шығарсыздар соның құлагер деген спектаклі бар керемет спектакль күшті спектакль несімен күшті несімен үн бар үн бар сенің домбыраң бар сенің қобызың бар халықтың санасын надандықтан құтқаратын осы театр деп санаймын мен бірақ қазір ә, кепке қарап тұрсақ бізде сәл баяулық бар секілді да енді осыған қандай бір дем берсек болады қандай ә, жаңа өзгерсе жасауға болады деген сияқты мысалы сіздер дон кихот деген сияқты спектакльдер қоясыздар гамлет дейсіздер неге өзіміздің дүниемізді қалыптастырмаймыз рахмет мынау жаңағы айтып отырған нәрсең менде кейде өзім пьесаларды оқып отырамын ғой бізде өзі санаулақ бүйтіп саусақпен санайсың пьесаларымызды бітіп қалады оннан асықпай ма сонымен кейде ойлаймын бізде сонда не драматургия тумаған ба болмаған ба білмеймін мен бұл сұрақты өзім әлі жауабын тапқан жоқпын бір адам, бір азын аулақ драматургымыз бар көзі тірі солар әлі Ө, мен ол жағынан жаңағы сөзіңізге мен келсем, бізде жақсы сөз бар ұят болады деген ұят болады бір кісіге айтамын бізде бір фестиваль болғалы жатыр екен жүр театрды апарайық сол фестивальға қай жақта болып жатыр екен дейді мен айтамын иранда болғалы жатыр ой жоқ ол жаққа бармаймыз неге ол жаққа барасың қазір ол жаққа барасың сенің спектакліңде сенімен бір бірге қол ұстасуға болмайды сеған бүйтуге бұ... сонысымен иранды мен таныдым мен кейде ойлаймын бізге де бір осындай бір менталитет керек шығар сен айтқан нәрсені бауырым менде сол іздеп жүрген адаммын шынымды айтсам бұл мынау қазір бірден қазір мен мен керек десеңіз мен мораторий жариялағым келеді полный театрға қоймаңдар спектакль батысты да европаны да көрші ел шығыс ел ешқайсысын қоймаңдар бес жыл осы қазақтікін қойыңдаршы деп неше түрлі дүниелер шығатын еді неше түрлі дүние мен сіздің жаңағы ойыңызбен бәрімен келсем мен де сол тараптың адаммын Меған жаңағындей ә, басқа жақтың менталитетін әкеп, менің ұлтыма сіңіру сосын оны біздің ұлт түсінбейді ол біздікілер қараңғы деген нәрсе ол мынау чеховтың інісі болған сол суретші ма сол хат жазыпты мен ешкім түсінбейді Мен ешкім түсінбейді мен осындай адам, мен ешкім түсінбей жүр Сон соны оны жауап жазыпты сен бірінші өз өзіңді түсініп осы, сон, олар сен түсінеді сол нәрсені айтқым келеді да біз не істесек те жаңа айттым ғой тағы да айтамын не істесек те не көрсесек те тілі жаны қаны бәрі қазақ болып керек болды ол сенің сон үніңмен ғана үніңмен тыңдайсың сен қазір испан тілін білмеуің мүмкін қытай тілін білмеуің мүмкін иә бірақ әйтеуір анау қытайша сөйлеп тұр мынау испанша сөйлеп тұр мынау итальянша интонационный білесің бізді де солай білу керек мынау қазақ қой деп сәлеметсіз аға сәлем ә, менің есімім мәлике болады мен ә, қазіргі осы астана қаласындағы қалеке театрының тұрақты көрермені боламын және де ә, мен осы сіздің бастауыңызбен қойылған бопай ханым қойылымын осы осымен төртінші рет қарауым және де бұл қойылымға мен не себепті қайта қайта бара беруімнің ә, бір кілті бұл жердегі сіз жаңа айтып отқандай жыр дәстүр тарих ол жерде сіз бір нәрсені байқадыңыз ба байқамадыңыз ба найза найза басында бар найзаны ер өлгенде найза қатайды басына қара байлайды бір жыл өткеннен кейін найзаны сындырады ол біздің және тағы айтқан біздің ол дәстүр де ал сол дәстүр сол мезанцена спектакльге қолданылып тұр ал ол былай қарасаңыз эффекті болып тұр да а негізі эффект емес ол жерде дәстүр жатыр рахмет төрт рет көргеніңізге жұрттың шапалағы актер үшін ол өте маңызды соған, о, сол үшін шығасын, сол үшін басың иесің соған риза боласың қазір мен риза болам, менің ана ойнап жатқан әртістерім соған біреу қол соқса соған риза боламын өйткені мен ол жерге бір кішкене бірдеңе қостым ғой ананы бүйтіп істеп жіберші деймін ғой сол со бүйтіп халық қол соғады ғой анау мен істедім ғой дейсің соған риза боламын сөз түйінде өнер жасай берсін өнерімізді әлемге танытып қазақ елі жері аман болып ұлттық өнерге қызмет жасап жүре берйік сахнада кездескенше